Байрақты бәсекеде бағымыз жанды. Малайзияда қол күресінен өткен халықаралық додада Қазақстан командасы 48 елдің ішінен екінші орынды иемденді. Қанжығамызда 7 алтын бар. Жеңіспен оралған жігіттерді алғашқылардың бірі болып, біздің арнаның тілшілері құттықтады. Алтыннан бөлек күміс пен қоладан да кенде емеспіз. Білектің күші, ер намысы мен ел абыройы таразыға түскен армреслингтен 37-ші әлем чемпионаты Куала-Лумпурде өтті. Азияға жаһанның кіл мықтылары жиылды. Қазақстан құрамасы 7 алтын, 6 күміс және 7 қоланы қанжығаларына байлады. 48 мемлекеттің ішінен жалпы есеп бойынша екінші орынды иелендік. Алижан Мұратов 21 жасқа дейінгі жастар арасында әлем чемпионы атанды. Ол қол күресімен 11 жасынан бері айналысады. Бұған дейін күміс және қола жүлдегер болдым. Алдағы мақсат осы үлкендердің арасында қатысып әлем чемпионы болып, сол мақсатым. Заир Ахметов бұл жарыста 3-ші рет әлем чемпионы атанды. Білек күші бабында болған азаматқа қарсылас шақ келмеді. Было много соперников из разных стран. Мықты қарсыластар көп болды. Әсіресе Ресей мен түрік жігіттері бұл спорт түрінде алдарына жан салмайды. Былтыр финалда жолыққан ресейлік спортшымен биылда ақтық сында шықтым. Осы жолда сәттілік серігім болып, жеңіске жеттім. Күш атасын танытып, әлемді мойындатқан біздің жігіттерге шетелдіктердің құрметі ерекше. Себебі жыл сайынғы жарыстан жүлдесі қайтқан емес. Осы 3-4 жылдың ішінде біз осы 2-ші, 3-ші орыннан түспейміз. Енді біздің Алла жазса 1-ші орын алсақ, соған тырысып жатырмыз. Қазақ жігіттерінің қара күшін есі екенін әлемге танытып жүрген спортшыларға алдағы жарыстарда сәттілік серік болсын. Асқарбек Қазанғап, Наурыз Базаров, 24 KZ, Астана.